Сондай-ақ қала әкімі Ғабит Сыздықбеков елімізде дайын дәрігерлік препараттарды өндіретін жалғыз химиялық фармацевтикалық зауыт Химфарм акционерлік қоғамының жұмысымен де танысып. Химфарм акционерлік қоғамы өнімдерін Еуропаға экспорттайтын еліміздегі жетекші фармацевтикалық кәсіпорын. Іргетасы 1882 жылы қаланған зауыт халықаралық дәрежедегі Санта сауда белгісімен дайын дәрілік препараттарды шығарады. Өткен жылдың 11 айында өнім көлемі 41,2 миллиард теңгеге жеткен. Яғни компанияның фармацевтика саласындағы үлесі мегаполисте 98,3%, ал республикада 31,5% құрады. Қазіргі таңда өнімнің 200 түрін шығаратын кәсіпорында 900-ден аса адам жұмыспен қамтылған. Ну а дальше пошагово, ближе к 2018 году. В цеху находится, цех называется цех по производству парентеральных и пероральных жидких лекарственных средств. В цеху находится линия по производству нестерильных жидких лекарственных средств, 4 линия по производству инфузий. Цех также имеет 2 стадии финишной стерилизации, 3 стадии визуального контроля. Химия-фармацевтикалық зауытының жер аумағы 17 гектарды алып жатыр, кәсіпорын 2011 жылы. Пол фарма еуропалық фармацевтикалық тобына еніп, заманауи үлгідегі өндірісті стратегиялық жобаларды кезең-кезеңмен жүргізіліп келеді. Пол фарма халықаралық тобы әлемдегі ең ірі 20 компанияның қатарына кіреді. 230 өнім өндіреді. Терапияның әртүрлі саласындағы барлық фармакологиялық топта 750-ден аса препараты бар. Зауыттың тыныс-тіршілігімен танысқан қала әкімі оң бағасын беріп, өндірістік жүйелерді дамыта түсуді жеткізді. Лаура Сармандиан, Абіләзиз, жаңалықтар.